Бұл ауылда бәрі өз орнымен. Таңғы тыныштық, қазан қайнаулы. Әлемнің әрбір тірі бөлігі мен өсімдігі өз орнын іздеуде. Неге менің өмірім тек осымен шектелуі керек? Менің де арманым бар шығар. Мен жай ғана тамақ болғым келмейді. Мен өз жолымды табуым керек. Менің арманым ән айту. Ал сенің арманың не? Кішкентай болса да, батыр жүрек үлкен арманға ұмтылады. Бауырсақ та өзінің жолын іздеуде. Бауырсақ алға қарай жүруде. Алғаш рет өзенді көрді. Қорқыныш әркімде болады. Сөйтіп, бауырсақ алғаш рет балапанды кездестіреді. Маған да қорқынышты. Бірақ біз бірге батыл болуымыз керек. Мен саған көмектесемін. Батыл жүрек қорқынышты жеңуге күш табады. Жүр, кішкентай балапан. Біз бірге өтеміз. Біз осы ағаштың көмегімен ары қарай өтеміз. Шын батыр алдымен өзі қадам басып, өзгеге жол көрсететін жан. Міне, біз аман есен өттік. Біз өттік. Біз жеңдік. Әрбір үлкен жеңіс кішкентай қадамнан басталады. Жол жалғыз жүргенде ауыр. Ал серігінмен әр қадам жеңіл болады. Әр жандың өз жолы бар. Кейбірі ән салады, кейбірі қанат қағады. Ал менің жолым қуаныш сыйлау. Менің арманым бір күні аспанда ұшу. Шағын болсам да, қанатым үлкен үмітке жетелейді. Сенің арманың маған күш берді. Бәлкім, біздің жолымыз бірге жалғасуы керек шығар. Бүгінгі салқын айлы түнді аман есен басымыздан өткізсек екен. Күн батуда, жылу кетіп, салқын түн келуде. Бірақ түндің де өз әсемдігі бар. Кейде үнсіздік те көп нәрсе айтады. Бұл салқын түндің есігі ашылған сәт. Менің арманым үлкен болу. Достарым көп болсын. Қарапайым бақыт сол ғой. Арман бөліскен сайын шындыққа айналады. Қара, жұлдыз ағып барады. Бұл біздің арманымыздың белгісі. Әрбір жаңа таң, жаңа мүмкіндік. Бүгін бізді үлкен жол күтіп тұр. Бақыт деген бірге саяхаттау. Әр таң бақытқа толы. Шын бақыт жай ғана өмірдің сәттерін сезіну. Достар, ал сендер үшін бақыт деген не? Күннің шуағын сезіну өмірдің ең әдемі сыйы. Солай емес пе? Достар, біз түсіндік. Нағыз бақыт ол сенім мен достық. Бақыт деген әр күнге шүкір ету. Достар, біз түсіндік. Бақыт әрқашан қасымызда болған екен. Әр күн, әр күлімдеу. Осымен бауырсақтың бақыт іздеу туралы хикаясы аяқталды. Ол оны тапты. Сау болыңдар, кішкентай достар. Есіңде болсын, бақыт әр күнімізде.